Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы. Мынау табиғаттың қандай тамаша. Бір демалып қалдық қой, қаланың шуынан шаршап кетіп едік. Соны айтамын да, қаланың шу бас ауыртты. Иә. Ана теректің басына барып отырмадық па? Иә. Ештеңе етпес. Иә, ертең жаңбыр жауып алып кетер, немесе жел алып кетер. Немесе қоқыс тазалаушы апайлар өзімен бірге алып кетер. Олай деме адам баласы. Кім сөйлеп жатыр? Ағаш сөйлей ала ма не? Иә, мен сөйлеймін. Мына сендердің істеп жатқан істеріңе қарағанда мен қалай сөйлемеске? Мына ауадағы улы газдарды жұтып сендерге таза ауа беремін ғой. Сондықтан орманды ластамаңдар. Адамдар, сендер білесен ма, тек қана қоқыс тастап қана қоймай, біздің орманды ластап жатырсыңдар, ағаштарды кесіп, орманды жойып жатырсыңдар. Егер орман жойылса, тіршілік көзі де жойылады ғой. Адамдар, сендер табиғатта өсімдіктердің азайып бара жатқанын байқайсыңдар ма? Сендер табиғатты ластайсыңдар, өсімдіктерді жұласыңдар, гүлдерді аямайсыңдар. Гүлдер жоқ болса, мен балды қайдан аламын? Егер мен болмасам, сендердің күнделікті жеп жүрген көкөністерің, жеміс-жидектерің болмас еді. Бұлай жасағандарың жарамады. Келесі табиғатты ластамаңдар, гүлдерді жұлмаңдар, араларға құрмет көрсетіңдер. Біз кішкентай болсақ та, осы табиғатты қорғаймыз, еңбекқормыз. Аралар өте еңбекқор жәндіктер. Олар таңнан кешке дейін гүлден шырын жинап, оны тәтті балға айналдырады. Менің мұңымды тыңдаңдаршы, мен бұл өзендер мен көлдерде 100 жылдан астам өмір сүріп келемін. Ал қазір мына сендердің тастаған қоқыстарың мен пластик құтыларың менің жауыма айналды. Мен бұларды тамақ деп ойлап жеп қоямын, немесе бұлар менің аяғыма жабысып қозғала алмай қаламын. Су тіршілік көзі деуші едіңдер ғой, бірақ сендер оны қоқыс жәшігіне айналдырдыңдар. Менің таза мөлдір суымды қайтарып әкеліңдерші. Сендер тек жоғарда ғана не болып жатқанын көресіңдер, ал аяқ астында не болып жатқанын білмейсіңдер, байқамайсыңдар. Мына мен туралы ұмытасыңдар. Мен мына топырақты қопыстап құнарландырамын ғой, бірақ сендердің төккен майларың, тастаған шынылар мен пластик бөтелкелер мына жерді өлтірді ғой. Егер мына топырақ өлсе, шөп шықпайды, ал шөп шықпаса, ағаш өспейді емес пе? Мына менің жасаған кішкене болсын еңбегімді бағаламасаңдар, мына табиғатта қалайша қорғайсыңдар? Қараш, топырақтың ішінде тіршілік бар. Құрттар мен ұсақ жәндіктер топырақты жұмсартады. Сондықтан топырағы мен өсімдікке өте қажет. Бүгін біз топырақтың қандай қасиеттері бар екенін білетін боламыз. Топырақ құнарлы. Ол өсімдіктерді қоректендіреді. Топырақ суды сіңіреді. Бұл өсімдіктер үшін өте маңызды. Тоқтаңдаршы, біз соншалықты қатыгез екенбіз ғой. Сендердің әр сөздерің бізге жүрегімізге тиіп жатыр. Бізді кешіре көріңдер. Дәл қазір жинап тастайтын боламыз. Әлі кеш емес, егер сендер мына табиғат пен жәндіктерге қамқорлықпен қарасаңдар, біз тірілеміз. Бақа, қоспаға сендерді түсіндік, енді жинайтын боламыз. Ұлдана, біздің бұл істегеніміз болмады. Біз орманды көркейтіп, ағашқа суюымыз қажет. Біз орманды аялауымыз қажет. Орман біздің үйіміз. Айтым етенім, енді бұл жерге күнде келіп, күнде тазартып отырамыз. Бақа, енді мына құтыны алатын боламын. Ара, енді гүлдерімді күнде суарып тұрамын. Енді мені кешіріңдерші. Табиғат бізді қоршаған әдемі әлем. Біз табиғатта өмір сүреміз. Ауа береді, су береді, жылу береді. Сондықтан табиғатты қорғау өте маңызды. Таза ауа, саулығың. Орман біздің өлкеміз. Гүлді бақ жердің сәні. Мөлдір су өмір нәрі. Құнарлы жер береке. Табиғат біздің үйіміз. Табиғатты қорғау, болашақты сақтау.